қыркүйектің 19-ындағы шығарылымда жылу маусымына дайындық туралы материал жасадық. Содан үзінді көрейік. Жылда көмір сататын орындарда ұзын сонар кезек болып төбелес туындап тіпті қайғылы оқиғаларда болған. Ал биыл индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі көмір тапшылығы болмайды деді. Министрдің мәліметінше бүгінге дейін 68 миллион тонна көмір өндірілген. Бұл халықты қара отынмен қамтуға жеткілікті. Бұлай айтқанмен тапшылық болатынын ішіміз сезген. Тапшылық болғанда көмір жеткілікті өндірілген шығар, тек адамдардың көмір таба алмай жүретінін. Түйсік алдамапты. Тіпті түйсік демес, жылдағы жағдайдың аяқ астынан жақсарып кетпейтінін білдік. Астана маңындағы Қоянды ауылының жұрты көмір таппай отыр. Көп қабатты үйлерде де проблема жетеді. Павлодарда 105 тұрғын үйге жылу берілмеген. Тоңып өмір сүргеннен жаман нәрсе жоқ шығар. Көмірдің қымбаттағаны туралы әңгіме, ол бір бөлек. Бұл жолы Оңғар Алпысбайұлы тарқатады тақырыпта. Көмір алмай жүрген осы бір 10 шақты күн болды. Күнде келем, көмір бітіп қалады. Қабанбай Батыр ауылында тұрамын. Міне таңертең сағат 8-ден келгеміз, 8 болмай даже. 4-5-тен тұрамыз осы көмірдің қырсығы үшін. Үй болса салқын. Көміріміз қаралтын емес, саф алтынмен теңескендей, екінің бірінің қолына тие бермей, сату орындарына барғанда тұрғындар осылай деп шағымдарын жалдырды. Өзімізде болған көмірді өзіміз ала алмай жүрміз, ақшамыз қала алмаймыз. Бұл деген кішкене көміріпті келу керек қой, масқара сұмдық қой мау деген. Үй суық, мен дейді 7 айлық балам бар. Анатын туыстардан көмір аламыз қаппен. Бір вагон әкеледі, екі вагон әкеледі, ол тез бітіп қалады. Жарты сағаттың ішінде кетті, бір сағаттың ішінде. Жүргізушілердің сөзінше дүрбелеңді кей сатушылар әдейі жасап отыр. Себебі бар көмірді сатпай қоятын көрінеді. Сыртта кемінде 50 көлік кезекте тұр. Жаңа ғана 4 вагон көмір келді, төгіп жатыр. Дегенмен бұны сатпаймыз дейді. Себебін бізге де, әлгі көлік жүргізушілеріне де айтпады. Тағы бір темір жол тұйығына барып едік, талас пен тартыстың тап ортасына түстік. Ұзын сонар кезек. Жағдайды реттеп тұру үшін полиция қызметкерлері де жұмылдырылған. Тұрғындар арасында түсінбеушілік болмас үшін кезекті қағазға жазады. Алайда тізімнің соңындағыларға көмірдің жетіп-жетпеуі белгісіз. Жетпейді аяғына. Мен мынау талапкер ауылында тұрамын. Одан келіп осында жалдаймыз. Көлікті. Жетей ме, жетпей ме, ол бергісіз қазір. Ол 5 тонна көмір үшін 5 күн жүрміз ғой мен. Бір апта болды анау апта қашан? Сенбі күні келгем. Содан бері ала алмай жүрсіз? Жоқ, содан бері ала алмай жүрмін. Тіпті әр тұрғынға алатын көмірдің көлемін шектеп тастаған. Акиматтан жаңа кісі келді деп 3 тонна, ауылдың адамдарын 3 тонна, қаланың адамы 5 тонна. Мен мысалы КамАЗ жалдап келіп отырмын жерге. Менде 4 үй бар. Әкесім бар, ағайын туысым. 40 тонна көмір керек маған. Сонда 40 тонна алу үшін 13-14 рет келесіз осы жерге? Білмеймін, мынандай айтып болып тұрса келеміз енді. Амал жоқ та. Өңірлерде де жағдай мәз емес. Мәселен, Қызылордада кезек күткендер көліктерінде түнеуге мәжбүр. Әйтпесе, екінші күні тізімнің соңында қалады. Мына екінші күн болып тұрғанымызға кезекте. Енді бұл бүгінде бізге тиетін түрі жоқ. Ол ертең ала аламыз ба, ол да белгісіз. Енді осы жерде жатырмыз мына машинада. Петропавлда да көмір іздегендер теміржол тұйықтарында тентіреп жүр. Әкімдік өкілдері соңғы аптада сұраныс күрт артып кетті. Тасымалдаушылар жеткізіп үлгермей жатыр деп түсіндірді. Көмірдің жоқтығы маусымдық сұранысқа байланысты. Халық жаппай отын сатып алып жатыр. Жазда қимылдағандар үшін ондай проблема жоқ. Көкшетаулық Сайлаубек Нұрмышев 8 жылдан бері жер үйде тұрады. Көмірдің түр түрін жағып көрдік, бізге тиімдісі Шұбаркөл, бірақ ала алмай отырмыз. Өзгесі қыстың суығында үйімізді жылыта алмайды дейді. Жылда осы проблема ғой. Биыл тағы сол, әлі көмір алған жоқпыз шынын айтса. Негізінде алайық десек болмай отыр көмір. Әкімдік мәселені былай түсіндірді. Тапсырыс берген кезде қаланың қажеттілігі ғана қамтылады. Ал көмір жеткізілген соң маңайдағы ауыл тұрғындары да сол көмірге ортақ тастады дейді. Солай екенін білет, неге көбірек тапсырыс бермейді? Мұны енді өздері ғана түсінеді. Көкшетау қаласымен қатар Бурабай, Зеренді ауылдандары тұрғандары келіп, бізден ол көмір сатып алады. Көмір келгеннен кейін халық бара салысымен соны сатып алғандықтан кейін кейбір адамдарға жетпей қалса, сондықтан олар сондай ақпарат берді, болмай атыр, жетпей атыр деген. Сонымен мәселе қайдан туындады, тапшылық неге болып жатыр?
Екі апта бұрын индустрия және инновациялық даму министрлігінің өкілі біздің бағдарлама тілшісіне берген сұхбатында көмір өндірісінде мәселе жоқ, әкімдіктердің берген тапсырысын толы орындадық деген. Біздің министрлік әкімдіктердің мәліметтері негізінде жоспар құрады, жоспарды қалыптастырады. Сол жоспар бойынша 2021-2022 жылы тұтыну жоспары 9,2 миллион тонна. Оның ішінде коммуналдық тұрмыстық сектор ол 2,2 миллион тонна болса, ал біздің халыққа 6,4 миллион тоннадай бүгін тұтыну жоспары. Қазіргі кезде ешқандай тапшылық жоқ, барлық жерде көмір қоры қажет көлемде жинақталған. Мәселен, Нұр-Сұлтан қаласының тұрғындары бір маусымда 500 мың тонна көмір тұтынады. Бұл жылу электр станцияларын есепке алмағандағы көрсеткіш. Әкімдік тапсырысты дұрыс бердік, мәселе жеткізуде болып тұрды. Біздерде осы екі аптаның ішінде, яғни вагондағы тасымалдау бойынша тек қана біздерде емес, бүкіл Қазақстан бойынша сондай проблема болды, яғни аудандарға көмірлерді жеткізу бойынша облыстарға. Қазіргі уақытта біздерде қажетті компаниялармен, тасымалдау компанияларымен жұмысты жүргіздік. Қазіргі уақытта әкелу көлемі арта түсті, яғни бұрынғы сол жоспарға сәйкес бекітілді. Егер де 42 айында бір екі жұма уақытында кетін сондай бір нелер болса, қазіргі уақытта реттеліп вагондар барлығы жолда біздерде, осы келесі жұмадан барлығы реттеліп деп болжап отырмыз. Осылайша барлық жолдар Қазақстан темір жолына апарды. Сөйтіп сұрақты тасымалдаушыларға қойдық. Алайда жеткізуге жауапты компания кілтипан бізде емес дейді. Такого ажиотажа нет, я думаю, это ажиотаж спекулятивный. Қазір дүрбелең жоқ. Бұл алып сатарлардың әдейі қолдан жасап отырғаны. Біз олардың тапсырысы бойынша қатты отынды толық жеткізіп отырмыз. Олар халыққа қызмет көрсету сапасын жақсартулары керек деп есептеймін. Сонда бәрі реттелер еді. Жыл сайын жеткізудегі проблема вагондардың жетіспеуінен болатын. Бірақ биыл вагон тапшылығы жоқ. Басты проблеманы тұтынушылардың өздері туындатып отыр дейді КТЖ өкілдері. Барлық вагонда сұраныс бойынша қазір беріліп отыр. Сондықтан көмір тапшылығы бар дегенге мен өзім қарсымын. Көмір бар, оны уақытында жеткізілу. Ол енді мына біздің халықтың өзінің кішкене бір қысқа дайындығының аздығы ма, әлде менталитет дейміз бе, неге осыны тамыз айында неге алмасқа осы көмірді? Көмір осы көмір тамыз айында да болды, 42 айында да болды. Сол кезде неге алмасқа, неге дәл осы қазан болып қалған кезде, бірінші қазан күні, күн суытқан күні барлығы тупикке барады да, тупикте жаңағы сұранысы аяқ астынан өсіп кетеді. Осылайша айналдырып әкеп аласұрып жүрген тұрғындардың өздерін кінәлетіп қойды. Бәрінің мәліметі бойынша жұмыс кестеге сай жүріп жатыр. Бірақ таңғы 4-те тұрып көмір іздейтіндер еріккендер емес. Тоңғанынан сөйтіп. Таңғы сағат 4-те келдім мен. Кеше келдім, көмір бітіп қалды, жетпей қалды. Қоңғырау Пысбайұлы, Ермек Елберген, Апта.